Бразилияның екінші ірі қаласы Рио-де-Жанейрода автобус жүргізушілері бас көтерді. Қоғамдық көлік тоқтап, миллиондаған тұрғын жұмыстан қалды. Аялдамалар мен көше бойында тұрған қара құрым халықта есеп жоқ. Жалпы Рио-де-Жанейродағы 6,5 миллион тұрғынның 4 миллионы жұмысқа автобуспен қатынайды. Жүргізушілер басшылықтан жалақыны арттыруды талап етуде. Жергілікті тұрғындар Бразилияда футболдан бір айдан кейін өтетін әлем чемпионатына қатысты алаңдаушылық білдірді. Әлемдік жарыс кезінде Риоға 400 мың турист келуі тиіс.